қазіргі уақытта кітап ақпарат алудың жалғыз көзі емес, оның конкуренттері, бәсекелестері өте көп. Интернет бар, YouTube желісі бар, әлеуметтік желілер бар, кейбірлер подкаст тыңдайды, кейбірлер теледидар көреді деген сияқты. Шын мәнінде әр түктен ақпарат алу мүмкіндігі бар заманда кітап оқудың қажеттілігі қанша деген сияқты сұрақтар жиі-жиі туындайды. Мен енді бүкіл адамзат үшін жауап бере алмаймын, бірақ өз мысалымда жалпы кітап құмар адам ретінде мен жылына 30-ға жуық кітап оқимын, сондықтан өз тәжірибеме негізделе отырып, сіздерге кітап оқудың пайдасы қандай деген сұраққа жауап беруге тырысып көрейін. Ең алдымен соңғы статистикаға қарайтын болсақ, жалпы әлемде кітап оқитын адамдардың қатары күннен күнге азайып бара жатыр екен. Бірақ әлемдегі ең бай адамдардың 88% кітап оқуды дағдыға айналдырған. Мәселен, Билл Гейтс жылына 50-ге жуық кітап оқыса, Уоррен Баффет күніне кітап оқуға 5-6 сағатын жұмсайды екен. Сұхбаттарының бірінде, мысалы, Илон Маск кітап оқу әдеті оған ракетаны жасақтауға және ол ойын жүзеге асыруға мотивация бергендігін, мүмкіндік бергендігін баса айтқан болатын. Сондықтан, егер миымды жұмыс істетемін, қандай да бір жетістікке жеткім келеді десеңіздер, кітап оқуды дағдыға айналдырыңыздар. Тағы бір себебі, мысалы, сіздер денеңізді, өзіңізді тонуста, формада ұстау үшін фитнеске барасыздар, тренажер залына барасыздар, бассейнге барасыздар. Сол сияқты ми да үнемі қандай да бір жаттығуды талап етіп отырады. Яғни кітап біздің миымыз үшін фитнес зал іспеттес. Миыңызды жұмыс істеткен сайын сіздердің есте сақтау қабілеттеріңіз жоғары болады, жалпы сөздік қорларыңыз байиды, және эмпатияны дамытады деп жатады мамандар. Мен және сол пікірмен міндетті түрде келісемін. Мысалы, мен қазақ тілі мектебін бітірдім, қазақ тілі бөлімінде университетте оқыдым және жұмысқа тұрар кезімде орыс ағылшын тілін қазақ тілімен қатар білу міндеттелді. Осы ретте мен өзімнің күнделікті өмірде орыс тілінде, ағылшын тілінде мүлде сөйлеспегендіктен, мен керемет сауатты сөйлей алдым, керемет сауатты жаза алдым деп айта алмаймын. Және осы машығымды дамыту үшін мен орыс тілінде, ағылшын тілінде кітаптарды оқи бастадым. Әрине, сіз жақсы білмейтін тілде кітап оқу кезінде миыңыз қайнап кетеді, бірден ұйқыңыз келеді, концентрацияңыз азая бастайды. Бірақ ол тек қана бастапқы кезде ғана, мысалы, мен өзіме күніне 20 минут кемінде орыс немесе ағылшын тілінде кітап оқуға тапсырма беретінмін және міндетті түрде таймер қойып қоятынмын. Ал кейіннен өзіме бұл процесс жеңілдегеннен кейін, өзіме қызықты тақырыптар аясында кітаптарды тапқаннан кейін уақытқа мүлде қарамайтын болдым. Сондықтан осы дағдыны да негізге алсаңыздар болады. Тағы бір мамандардан айтатыны, мысалы, кітап оқыған адамның эмпатиясы жоғары болады дейді. Эмпатия дегеніміз, яғни қандай да бір қиын жағдайға тап болған, немесе жалпы кез келген адамның эмоционалдық жағдайын түсіну, жанашырлық таныту, қабылдай білу. Сол сияқты, мысалы, кітап оқығанда, сіз әсіресе көркем әдебиетті оқығанда, түрлі кейіпкерлердің басынан кешкен жағдайларын оқисыз. Яғни сіз кішкентай кезінен анау кейіпкердің ересек болғанға дейінгі кезеңіне өтесіздер, түрлі жағдайларға тап боласыздар. Сол кезде сіздің ол адамды түсіну қабілетіңіз, оны қандай болса да сондай деңгейде қабылдау қабілетіңіз дами түседі. Және сіз шынайы өмірге келгенде де, ой, сауап болыпты, өзіне де сол керек еді деген сияқты сөздерді айтпақ түгіл, сіз ол жайлы ойламайсыз. Яғни сіз алдыңызда тұрған адамды түсінуге, қандай да бір жанашырлық танытуға дайын болып тұрасыздар. Сонымен қатар, қазіргі мысалы саяси жағдайды алатын болсақ, мынау сенің жерің, мынау менің жерің деген сияқты әңгімелер көп шығады. Кітап оқу тарихты терең түсінуге, терең білуге мүмкіндік береді. Сол кезде сіз қандай да бір хайпқа немесе кез келген адамның айтқан пікіріне келісе салмайсыз. Сіз өзіңіздің сыни ойлау машығыңызды қосасыз және тарихты білгендіктен, жоқ, мына жерде мына кісі өтірік айтып тұрған болуы мүмкін деген сияқты мәселелер туындайды. Сондықтан кітап оқыңыздар, кітаптың берері мол және жаз уақытысын міндетті түрде
пайдалы өткізіңіздер, себебі 3 ай деген 90 күн, 90 күнде кемінде енді өлді дегенде бір кітапты оқып шығуға мүмкіндік бар. Сонымен қатар Step and World баспасы ұсынып отырған жеңілдікті де ұмытпаңыздар, яғни 15 маусымнан 15 шілдеге дейін осы баспадан шыққан кез келген кітапты 15% жеңілдікпен алу мүмкіндіктеріңіз бар, ол үшін OIDETOX промокодын көрсетіңіздер. Осымен менің кезекті видеом аяқталды, аяғына дейін тыңдағандарыңызға рахмет, және мен ұсынған кітаптардың ең болмағанда бірін, мен ұсынған жазушының шығармасындағы кітаптардың ең болмағанда бірін оқыған болсаңыздар, міндетті түрде Instagram немесе өзге де әлеуметтік желі арқылы бөлісіп, пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар.